Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін біз Халал Экспо 2022 көрмесіндеміз. Бұл көрме халал индустриясындағы ең үздік көрмелердің бірі екен. Осы жөнінде ҚМДБ халал даму директоры Айбек Асқарбекұлы өз айтып беретін болады. Саламатсыз ба, Айбек аға? Халал Экспо 2022 көрмесі басқа көрмелерден ерекшелігі неде? Саламатсыздар ма, тағы да. Бүгін енді біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы халал даму мекемесінің ұйымдастыруымен Халал Экспо 2022 халықаралық көрмесін ұйымдастырып жатырмыз. Бұл біздің бас мүфтиіміз Наурызбай Қажы Тағанұлы Хазіреттің өзінің тікелей бақылауындағы жыл басындағы арнайы жоспарға кіргізіп осындай халықаралық экспо жасайық, халықаралық көрме жасайық деген тапсырмасына сәйкес ұйымдастырылып отыр. Бұл енді оның үздік көрме деп жатырмыз, бұның ерекшелігі деп жатырмыз. ҚМДБ халал сертификатын алған 1300-ден астам кәсіпорын бар. Солардың ішіндегі 100 кәсіпорынды осы жерге шақырып отырмыз арнайы. Сол 100 кәсіпорынның барлығы отандық қана емес, шетелден, мысалы Өзбекстан, Қырғызстаннан келген кәсіпорындар бар. Басқа мемлекеттерден де. Олардың ерекшелігі біздің сертификатталған кәсіпорындар. Яғни біздің сертификатпен өнім өндіріп жатқан шетелдегі кәсіпорындар. Осыларды келіп осы жерде Астана қаласының тұрғындары мен қонақтарына өз өнімдерін ұсынып жатыр. Бұл дегеніміз біздің Қазақстанның және де біздің діни басқарманың оның ішінде жеткен жетістігі деп айта аламыз. Ол нарықтағы бағадан қандай ерекшелігі бар? Бұл енді нарықта мысалы алып сатарлар сататын болса, бүгін тек қана өндірушілердің өздері алып кеп, өндірушілер өздері сатып жатыр. Бұл дегеніміз ортада біраз пайызда төмен болады деген сөз. Неге? Өндіруші өз өнімін өз бағасында сатады. Одан артық қоспайды ғой. Ал басқа делдалдар ортаға кіргеннен кейін неше түрлі бағалар ойнап кетіп жатады. Және бұл тек қана алып сату немесе жәрмеңке емес, бұл жер үлкен бір алаңға айналды. Кәсіпкерлердің бір бірімен тығыз байланысуында, мысалы біреу ет өндіреді, біреу сүт, біреу жұмыртқа, біреу нан, біреу ұн, біреу шұжық дегендей. Бұлардың барлығының бір ортаға тоғысуы, барлығының бір арнаға жиналуы, бір бірімен танысуы. Қазір мысалы семинар, тренингтер өтеді. Халал турасында жаңағы кәсіпкерлерге, тұтынушыларға жаңағы түсіндіру жұмыстары жүреді. Және олардың бір бірімен панельдік пікірталастары болады, бір бірімен сұхбат алмасу, бір бірімен өндіру барысындағы қиыншылықтарды жеткізу, өндіру барысындағы өздерінің тәжірибесімен алмасу деген сияқты осындай жұмыстар жасалып жатыр қазіргі уақытта. Жалпы басқа да мемлекеттер қатысып жатыр деп айттыңыз ғой жаңа бір сөзіңізде. Сондағы мемлекеттердің тауарлары біздің Қазақстанда қашаннан бері өндіріске енгізілген жалпы? Бұл енді біздің ҚМДБ халал сертификаты халықаралық аккредитациядан өткен. Сол халықаралық аккредитациядан өткен үшін басқа алыс жақын шетелдер, әлемде 49 мемлекет біздің сертификатқа жаңағы өтінім бере алады және 49 мемлекетке ешқандай кедергісіз біздің сертификатымыз бен өндірілген өнім экспорттала алады. Сонда сіздердің сертификаттарыңыз сұранысқа ие болып отыр ма? Әрине, сұранысқа ие, халықаралық дәрежеде сұранысқа ие. Мысалы Өзбекстан, Қырғызстан, кеңес үкіметінен шыққан кеңес дәуіріндегі мемлекеттер және де мысалы Парсы шығанағындағы елдерге біздің сертификатпен өндірілген өнімдер ешқандай кедергісіз экспортталады. Жалпы бұл халал өнімдер біздің елімізде қандай аймақтарда бар? Қайдан алуға болады жалпы? Бұл халал өнімдер мысалы ең көп Алматыда, Астанада, оңтүстік аймақта, Шымкент, Түркістан облысы, Жамбыл облысы сол жақтарда көп өндіріліп жатыр. Әрине, еліміздің барлық аймағымыздың сертификатпен өнім өндіретін мекемелер бар. Бірақ жаңағы мен айтқан жерлерде басымды болып тұрды. Басқа жерлердің барлығын біз бүгін қамтуға тырыстық. Республикамыздың түкпір-түкпірінен келді. Жаңағы бас мүфтиіміздің арнайы 15 кәсіпорынды үздік деп тануы, осы 100-дің ішінде 15-ін үздік деп танып, оларға жаңағы арнайы үздік халал кәсіпорын деген номинациямен марапаттады. Оларға алғыс хат беріп жатырмыз. Бұл дегеніміз халал индустриясын дамыту, халал индустриясына үлес қосу. Бұл жерде келген бүгінгі күнге осы біздің көрмеге келген әрбір кәсіпорын иесі, әрбір кәсіпкер, әрбір тұтынушы бұл жаңағы халал индустриясын қолдау және де халал саласына деген өзінің бірде титтей болса да үлесін қосып жатыр деп айта аламыз. Неге десеңіз, бір кісі өндіреді, бір кісі сатып алады. Яғни осы адамдар бір бірімен осы жерде табысып жатыр. Осындай көрмені тағы да алдағы уақыттарда өткізу жоспарыңызда бар ма? Бұл көрмеге қызығушылардың көп екендігін бүгін біз көзіміз жетіп отыр. Мысалы бүгін осы жерде 100 кәсіпорынды шақырып осындай
үлкен көрме өткізіп жатқан болсақ, келесі жылы мен ойлаймын, одан да көп болады деп. Неге десеңіз, қазір мен жаңа сөздің басында айттым, 1300-ге жуық кәсіпорын бізден сертификат алған. Былтыр мысалы бізден 900 сертификат алған мекеме болған болса, биыл 1300. Яғни өсті. Өсіп жатыр. Енді және осы 100-дің ішіне кіре алмай қалғандардың өзі біз келесі жылы қашан жасайсыздар, енді қай уақытта жасайсыздар, бізде өнімдерімізді алып келсек, бізде осы жерде өнімдерімізді халыққа ұсынсақ деген өтініштермен шығып жатқан кәсіпорындар көп деп айта аламыз. Бұл халықаралық сұранысқа ие болып тұр қазіргі уақытта. Біздің Қырғызстаннан, Өзбекстаннан әріптестеріміз келді мысалы бүгін. Яғни бүгін сол шетелдерден жан жақтан келген делегациялар бүгін өздерінің отандық өнімдерін халыққа көрсетіп жатыр, ұсынып жатыр. Енді осындай игі істеріңіз жалғаса берсін деймін, көбейе берсін деймін. Алдағы күндерде, жақсы күндерде кездескенше.